melody of different instruments, a new style of an ancient music composition. The sound of the steppe is eternity, and the history will never end. Watch the program Sounds of the Great Steppe on Kazakh TV. There can be eternal composition, but not a composer. Kazakh steppe is full of talented people who left eternal compositions. And one of them is Madi Bapiuly. He lived in lean times and was a great poet and musician. His fate was as a heavy stone and his song was a light. We dedicate our today's program to the life of the poet and his works and song compositions. Sonda keşегі осы өз заманда ұры деген, барымташы деген, совет заманда бандит деген мәди композиторға айналып шыға келді. Ол шын мәнінде солай еді. In his time, he was called a burglar, a horse stealer, and in Soviet times, Madi was called a bandit and then became a composer. It is true, as Madi was a great talented and diversified person, but truly he was not a burglar or horse stealer. He could do everything. Even he was a wrestler, poet, and was able to sew boots. A girl who was going to marry ordered special boots from him. He could make a harness and was a great shooter, also a horse breeder. Атбегі бәрі енді. Ержігіттің бойында қандай жаңағы күреске түссе де жеңеді бұл кісі. Ержігіттің бойында қандай жақсы қасиет керек, жаңағы 8 қырлы бір сыл деп атады ғой. Барлық қасиеттер осы Мадидің басына тоқайласқан. Бірақ өзінің заманы бұл заманнан кеш туған дейміз бе, бұрын туған дейміз бе, өзінің заманына үйлеспеген адам. As we know, Madi had all good character which supposedly belonged to a man. He was not a man of his time when he lived. He saw harassment from his brother, Kakabai. After Kakabai, he saw harassment from Kakabai's children. Constantly, all of these brought Madi to become a composer. Then Madi's horse breeding interest in the time of troubles was worthless. Madi fought with his enemies through his songs. Madi's song compositions were spread among the people in that time. People were astonished by him when Soviet authority started to work that Madi had died and his life was finished. Мадидің әні деген сол заманда елге тарап атқан, ел апырмай Мади деген осындай адам екен ғой деп сөйтіп атқан кезде, әрине совет үкіметі орнайды да, көп ұзамай Мади өледі. Сонымен Мадидің сол өзінің өмірі аяқталады. Könümnün jörgünü janman Kazağan bir gör almay atkan tağdan Kalay şangay dətine şadam toralarsa Saman köre torray Oy şerken ay Kas toşpanın ay Batara baba yer atandım Evveli bastan Boy vermey bozoktarga Şagalaskan Bektergen ay bürilmeske Belen ayım aylap bir özüm çalğız
еркін ай қарсыласқан ай Насалы туған абзалы достар ағыны құрбы құрдас заманы дастар шіркін-ай дегенде өте бір қайраттан бұл өзінің өмірін осы шіркін-айда баяндап өтеді жаңағы көрген қорлығын жаңағы мына Oh Life is a spirited song. He described his life in this song. As he tells all the humiliations, what he had seen, he says, I will be back anyway. I will come back in a short time one day. But now I say goodbye. In my mind, he did not tell as he will be back on that period. Madi told as he will be back in his second life. Currently, he is back. His brothers and relatives did not communicate with him well. But he sung this song as I will be back in short days. 20 years, he was back as a great man in Kazakh society. This song, Oh Life, proved him as a great composer. 20 жылда бұл қазақ қоғамына ұлы композитор болып келді. Сол ұлы композитор болып келген дәлелдейтін шығармасы осы мына шіркін-ай деген әнім. Арғатам әулие өткен ерғазы бек болады. Оның ұлылай болып табе Тәленші одан туған абзал шері қарадан Хан боп өткен бәр асыл тек егигай егигай Сорасаң одан кейін алшынбайды кемеңгер Ақыл ойлы терең сайлы Атағың алатаулай бабаларым көрдің бе Осы күнігі біздің жайды гикай There are laws of art which is not known by people. It is legendary musicians and composers' compositions which have been found by nowadays generation. Yerlan Toluta is a research singer who wrote Arka singers' compositions not from a book, from the location and people where they lived. The love to Kazakh art brought him to this way. Since childhood he was close to the dombra instrument, which has proved his love to the art. Madi Bapiuly bir туысқан аянбай Өлілген шеге қуысқан Ақмақтақ наданы дақтан бәрін тастар болмадай Жанна шийтаны бір туысқан гигай Шоқпардың жылы қайдадым, даласына не қылдым. Қақабайдың баласына өрісте жылы қожайып жатқанымдай бес садада алып кеттай қаласынай гигай
абақты қатар болады екен ішініне. Жақсы жаман болады екен. Ішіне абақтанан кіріп барсаң көңілің су сепкенідей болады екен. Шықараны тыңдап отырсақ, мен өзім ойлаймын, Мәдидің ең алғаш шығарған әні осы шығар деп. Өйткені Мәди туралы ең алғаш қылмыстық дерек 1905 жылы. If we will listen to the 3-track song in one of the first compositions of Madi, 1905 was started as crime information, as he had stolen his relatives' cattle. This action prolonged till 1917. 1917 жылға дейін жалғасады. Сонда біз қарап отырсақ, осы Мәдидің бұл алғашқы түрмеге түсу кезінде шыққан ән сияқты, ең бірінші шыққан ән сияқты. The song was written when Madi first went to prison. In ancient times, there was not any prison. Everything happened while Kazakh had power, and it made Madi angry. And he was the youngest of his dynasty that stays at the house. Constantly he holds a house of great Kazakh TV. Бұл сол әулеттің кенже шаңырақ иесі. Қаздаусы Қазбек бидің шаңырағын ұстайтын адам болған ғой. Мен елім деп келіп ем, өз халқым деп сеніп ем, мұнша қоймай қуатын Қақабайға неғып ем. Бұйырды Алла лауқыдан, асып тұр ғой шарадан. Жаранның аузы бітпей тұр, шиқан шыққан арадан. Қызылы белбеу жаста тұр, талай сұмдық баста тұр. Насыбайды шалқатып, сорлыда болып тастап жүр. Кейбір қыран тауда жүр, томағасы жауда жүр. Аңдығаны дұшпаны, тұзақ құрып ауда жүр. Кейбір қыран көкте жүр, қиқу салып текке жүр. Қара қарға қарқаладап. Атбасардан табылған бір нұсқасы бар осы әннің. Ол енді кішкене поэзияға келіңкірейді. Мына ауылдың жаңағы әжелер айтып отырған нұсқасы ол әнге лайықталыпты, жаңағы қара өлең кәдімгі. And another version of this song was found in Atbasar. That version is close to poetry. The song, which was sung by the villagers' grandmothers, complies to the melody. The song has a deep meaning with a poetry rhythm, and both of them are songs of Madi. It was proved with some evidence. I started to sing this song at the beginning of year 2000. It is the first time as this song is filmed on TV today. A song with the title, The Thoughts of Madi. The interesting thing, it starts with Kakabai. Also there's a sentence as, the youth people are red as a flag. It seemed it was sung in the time of the Soviet government. It's a thought of Madi. He wrote, an eagle is in the mountains, its falcon eye cup is in the enemy. Some eagle in the sky just flying without usage. He also mentioned about the quiet people of his nation. The chicken and sheep are afraid telling the truth. Please save us, God. He described here his modest nation. It is Madi's written composition. Truly, we have to say it is his thoughts as we understood it. Мәдидің мұңы деп ойлаймыз. Өзінің мұңы, бірақ мұң болғанмен бір ашынып айтқан мұңы деп ойлаймыз.